Бизде адетке айналган. Ойбай, бирөө келе жатыр экен дейт да жамаат бир-бирин жыйнай баштайт. Мен айтам, "Не кыласың бул жамаатты жыйнап? Булар абдан тойган ғой уже уағызға." Уағыз басталған кезде булар уже теманың не екенін біліп отырады. "А, бұны мен естіп қойғам" дейт та болды қуадыр ғой. Телефон шықлап ше. Шын мен айтайын. Анау ауылда жүрген арақ ішетін, мешітке жоламайтын бар ғой. Жігіттер жүр ғой не бірше. Өз білесіздер ғой құдайларға. Мен жерде мына Алла разы болсын 60-сан асқан 3-4 кісі отыр. Бірақ құдай құдайларда 30-40 мың бар. Тамақ десең ақсақ тұқсақтың бәрі жиналады ғой білесіздер ғой. Уағызға деп шақырмау керек, кемейді. Тамаққа деп шақыру керек. Адам көбірек болар еді да. Соларды жинау керек осындай жерге жігіттер. Мен бүгін уағыз айтып отқан жоқпын. Бүгін жалпы бізге не істесек өсеміз, не істесек өшеміз соны айтқым келіп жатыр. Осындай жерге ана ауылдағы алкаш палкаштар бар ғой анау. Ана көшенің анау хозяиндары бар ғой анау. 60-тан асып өмір бойы күзірейтпен қарағатымен өмір өтіп келеді байғұстар. Сондайлар тарту керек мынандай жерге. Енді біз қараңшы мына намаз оқитын жігіттердің проблемасы бар. Екеуі келе жатады екі намазхан. Әулі. Анандай жерде бір ана арақ ішетін біреу тұрады. Мына біреу айтады, "Жүрсе ана мешітке қарай жүр" дейді. Кеттік деп айтайық десе екінші қарсаңшы қалай фатуа береді. Де айтпай қой толқы жоқ ол бәрі бармайды ол. Адам болмайды ол дейді. Оны барғызатын барғызбайтын сен емес қой Алла тағала ғой. Сенің жұмысың жақсылыққа шақыру жамандықтан қайыру ма? Сен өзің шаруаңды білсе болды ғой. Нең бар оның барады келеді бармайды келмейді сенің шаруаң емес қой ол. Алланың ісі ғой нең бар ода. Егер біздің адам баласының біреуді келтіріп барғызып өзгерте алатын құдіретіміз болса пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам анау Абу Талибті намаз оқытар еді ғой өзгертер еді ғой Нух алейхиссалам қатыны мен баласын мұсылман қылар еді ғой соларға айта беру керек жігіттер айта беру керек бер келу керек қараңшы олар мынау жерге келсе не ұтамыз біз жігіттер не ұтамыз біріншіден біреулер айтады ол ондай жерге барады ол уағыз тыңдамайды ол тыңдамаса тыңдамай кетсін мына жерге отырды ма алла тағала не істеп еді пайғамбар не деген еді алла тағала мына отырғандарды не істеймін деді кешіремін деген еді ғой осындай алла еске алатын орта айта кетейік енді ортаға періштелер жиналады алланың алдына барады не болып жатыр ойбай жиналып жатыр алла еске алып жатыр сендер куә болыңдар мен бәрін кешірдім сол кезде ана алкаш қаңғып келіп қалған ғой арасында ана біреу пұшыл чайына келіп қалған мыналардың құрметі үшін оны да кешірдім деген нәрсе бар ма еді жоқ па еді бонусқа ілініп кетті дейсіз ғой міне базар жоқ өмір көрген жігіт та міне көрдің ба бонусқа ілініп кетті ол бонус емес ол алланың рахымы ол ол бонус мына жерде ол ана еврикада береді бонусты бірақ қараңызшы не ұтып жатырмыз ол алланың кешіріміне мейлі кім болса болсын ол по жизни ше бірақ мына жерге келгеннен кейін алланың кешіріміне ілінді ғой иә енді не болады бір қызық айтайын адам қай уақытта өзгереді жүрек тазарған кезде өзгереді жүрек немен ластанады жүрек күнәмен ластанады алла тағала оның күнәсін кешірген кезде жүрек тазармай ма ол адамның ой өрісі өзгереді Автом, ол кім болса болсын ойламаңыз ол мынау жерде бізге қасарысып сөйлеп тұрған болуы мүмкін оған да біз кінәліміз жігіттер шынымен айтайын 5-6 намазхан жігіттің арасына ше ана темекі шегетін арақ ішетін жігіттер ше келіп отырғысы келмейді өйткені мына 5-6 ананы қажайды сөзбен ше анау астарлап былай бүйтіп қажайды ана тиіседі білеміз ғой оны өзімізде де ана намаз оқитын оқымайтын жігіттер біздің ана жамағаттың топтың арасына келіп отырғысы келмейді өйткені мыналар анау шұқиды да ананы намысына тиеді да ананы оятам ба деп ойлайды ғой енді бір шетінен бірақ екінші жағы анау екінші рет келмейді мына ортаға уже андай өзгергенін байқатқысы келмейді да енді қараңызшы бірінші вариант ол мынау жерге келсе ол адам күнәсі кешірілгеннің қатарынан болар еді екіншісі оның ойлау өрісі кім болып кетсе ешек болса да үйіне барып ойланады ғой мынау жерде ол үндемей кеткенімен үйіне барып жатқаннан кейін бар ғой иә ми деген нәрсе кез келген бүгін жинаған информацияны кешке жатқан кезде ми қорытады анау не істеді мынау не істеді анау не айтты мынау не айтты
Ойланады ғой, жүзден бір миында қалды ма, болды, бұл уже нәтиже. Мысалы үшін, қауіс жерде мен уағыз айтайын, бақыр бір сағат, екі сағат уағыз айтамын. Содан кейін бір жігіт баратты намаз бастап кетеді. Сол кезде біздің кейбір жігіттер айтады, мынаны мен намаз оқытқам. Кімсің сен вообще біреуді намаз оқытатын? Себеп болғам десең жақсы болар еді та. Намазды Алла оқытады. Өзіміз есіп жатырық қой, біреулер айтады, мынаны мен тура жолға салғам. Мынау баяғыда кім еді? Мынаны мен адам қылғам. Сен адам қылатын құдіретің бар ма не сенің? Адам шығаратын құдіретің бар ма не сенің? Біз осы сөздің өзін дұрыстау, адам қылатын Алла, біз тек жол көрсетушіміз. Алла Тағала пайғамбар салсамға айтады, сен ең жақын адамыңды тура жолға сала алмайсың. Біз саламыз. Ал біз не дейміз? Мынаны мен тура жолға салғам дейміз ғой. Жоқ, бір қызығын айтайын. Мен қазір осы жерде тұрып уағыз айтамын. Бір жігіт намаз бастап кетеді. Ол менің айтқанымнан бастаған жоқ. Ол бұдан бұрын уағыз естіп қойған. Бірақ ол уже өзімен өзі спорласып келе жатқан. Жасайын ба, жасамайын ба? Жасасаң тойға баруға бола ма, болмай ма? Билей алмай қалмайын ба? Гүлямен кездесе алмай қалмайын ба? Осында өзі шынымен де анау надандық уақытта ғана нәрселер бар ғой, сонымен спорласып жүрген еді. Бірақ менің бір сөзім оған бір тық қытып әсер етуі мүмкін де, осы нүктені қоюы мүмкін де, ары қарай бастап кетеді. Ал енді қараңызшы, бір ауылда жүрген анау өмір уақыт тыңдамайтын бір алкаш біреу бар ғой, әкеп отырғызып қойшы. Ол бүгін намаз бастап кетеді деп айта алмаймын, бірақ оған не де болды? Оған болды, дән егілді ғой. Енді ол ойлана бастайды. Енді бастысы осы жерге келген кезде оны ше, сен адам емессің, адам емессің деп итін шығарып жібермей, оған мән бермей, мына уағыз болса бар ғой, ол екінші рет анау уағызшы келатыр деген кезде ше, анау келеді. Ол келеді. Екі рет, үш рет, төрт рет, бес рет келеді ғой, енді не болады? Болды, оның миы енді жұмыс істейді. Жұмыс істейді. Енді одағы ең бергі нәрсе, енді намаз бастасам тойға бара алмай қалмай. Бұл соңғы этаптар ғой, өзі намаз бастайын деп тұрған. Басында вообще оқысаң ба, оқымасаң ба, какая разница деп бастайды ғой бұл ой. Мынау соңғы этаптар өзі. Бастайын деп тұрған адамдар жаңа, өзі бастағысы келіп тұр, бірақ бірдемеден қорқып тұр ше. Шайтан лағынеті бір ой салады. Ей, ертең тастап кетсең не боласың? Осының өзі көп жігіттердің намаз оқуына кедергі болады. Ертең бас тастап кет. Ей, ертең тастап кетесің ба? Вообще сен ертеңге шейін барсың ба, жоқсың ба? Сен бастай бер. Ертең тастасаң тастарсың. Бірақ бүгін бастадың ба? Сен бүгінгі қарызыңнан құтылсайшы. Ертеңгіне жетсең көресің. Бүгін басташ сен. Негізі жігіттер, көп намаз оқитын жігіттер қайттан бастағаннан кейін тастап кетуінің себебі ортасын өзгертпейді. Ортасын өзгертпейді. Уалейкум салам. Ортасын өзгертпейді. Мысалы намаз оқиды, бірақ көніге анау шетіндердің арасына барып отыра береді ғой. Аллар анан қажайды. Не болды? Көзіңе бір бәле көрінді ма? Әуле оқып қалдың ба? Күнәң көбейіп кетті ма? Бізде кейбіреулерде намаз күнәсі көптердің оқитыны, біз сияқты күнәсі жоқтар оқымай ақ қойса болады деп жүргендер де бар ғой. Құдайдың құдіреті. Күнәсі жоқ пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәламға түнгі намаз міндет болған ғой. Бізде сол күнәміз көп болған үшін бұл түнгі намаздың міндетін алып тастаған. Неге? Күнә түнде тұрғызбайды бізді. Бір жігіт айтады ғой имам Ахмедқа, я имам Ахмед, мен кешке дәрет алып жатамын, түнгі намазға тұрамын деп, бірақ таңғы намазға да тұра алмай қаламын дейді. Бұның себебі не деген кезде айтады, сені күндізгі жасаған күнәларың басып тастап жатыр ғой дейді. Сен күндіз Аллаға күнә жасама, Алла Тағала сенің түніңді сақтап қояды дейді. Енді бұның белгісі қандай? Күндіз күнә жасайды ғой адам, күнә деген жүректі өлтіре береді. Бұл жүрек уайым деген нәрсені ұмытады, уайымшыл жүрек болмайды, бұл бейғам жүрекке айналады. Азанда тұрады, оянады, будильникті түк кетіс басып қойып ұйықтай беретін адамға айналады. Жүректе өйткен бейғамдық та. Қазір осы жерде кез келгенімізге бұйырылса, президент ұшып келе жатыр екен, азанда алтыда самолетқа түседі десе ше, өліп кетейік ұйықтамаймыз. Будильниктер жан жақтан қоясын, қатының сол түні ұйықтамайды, дайындалып отырады. Шынымен айтайын, ұйықтамаймыз. Мейлі екіде келіп жатсаң да ұйықтамайсың, өйткені маңызды нәрсе тұрған алда президент келе жатыр. Ал таң намазында біздің Раббымыз күтіп
Dur koya, biz baksı uyuktay veremiz o, nege? Jürek ölüp kalganda. Sodan boladı. Yende kebir jigitter aytat. Meyli kim bolsan o bol, küştü şarsın, meyli mıktı şarsın, sportsmen şarsın. Bırak, mınau jerde, mınau jerde, sen Allah'ın kolusun. Köşede bolsa köşede köşen külmen sülüsek. Mınau jerde, mınau jerde, Allah'ın kolusun. Mınau jerde mine, bir yerde äkim mine. Осы кісінің айтқанын істеу керек. Кім болса қо болады. Мейлі арамызда әкім бар шығар, прокурор бар шығар. Мынау территорияға кірдің ба? Алланың үйіне кірдің ба? Сен енді Алланың құлысың. Міне, бұл жердің әкімі мына кісі. Осыны тыңдауымыз керек біз. Әкімшілікке барамыз, сізді тыңдаймыз. Ал енді бұл жерде қатты айтылып жатыр ма? Егер бірдеме қаттырақ айтылып жатыр ма? Проблема менде емес. Проблема сізде. Өйткені именно тиіп жатқан жер бар ғой, сенде осы жерде проблема бар. Мысалы, темекі жайлы айтсақ қаз, шекпейтіндер спокойно отыра береді, шегетіндердің температурасы көтеріледі. Неге? Проблема сенде, менде емес. Ислам кінәлі емес. Сол үшін жігіттер, егер бір нәрсе қаттырақ айтылып жатыр ма, онда сен Құдайға шүкір деп айт. Құдай сені ескертіп жатыр екен. Мен емес, Құдай саған, міне осынша мың-мың адам бар ауылдан, мына 40-50, 100 адамды әкеп отыр мына жерге. Алланың шариғатын тыңдауды Құдай саған нәсіп етіп тұр ма? Біліп ал, Құдай саған әлде де болса ескерту беріп жатыр. Кел, мені сынама, мен де сен сияқты Алланың құлымын. Келем, кетем, сен өзіңді сына. Мына сөздермен өзіңді тексер, қай жерде проблема бар. Ал енді біріншісі намаз оқитын жігіттерге айтайын. Намаз оқитын жігіттердегі проблема. Мен жалпы сұрақ, уағыз не үшін тыңдаймыз? Жігіттер уағыз не үшін тыңдайды? Не үшін тыңдайды уағыз? Есіңе қайта салу үшін. Есіңе салу үшін, дұрыс па? Мен басталған кезде бір хадис айттым ғой, кім біледі? Үйстіп айтады, есіңе салу үшін, амал ету үшін, амал ету үшін, өзгеру үшін. Бірақ өзгеріп жатқан жамағатты көрген жоқпыз ғой. Шын айтайын, 10 жыл бұрынғы жамағат әлі сол, намаз оқиды, көшеге шыққаннан кейін түртсең төбелеседі. Баяғы адамбыз, баяғы кәдімгі адам, намазхан. Бірақ 10 жыл бұрынғы намазхан. Не үшін өзгеріс жоқ? Олар айтып еді ғой, уағыз тыңдаған кезде өзгеру үшін тыңдаймыз деп. Бір жылда 48 жұма бар. Мынандай уағыздардың кеп кетіп жатқаны қаншама, телефоннан тыңдайтының қаншама. Әуелі боп кетуіміз керек еді ғой. Неге өзгермейміз? Өйткені ше, біз уағыздың өзін тыңдаған кезде біздің ықыласымыз басқа ғой. Кейбір жігіттер отырады, бүйтіп отырады. Деп ше, кей не айтып отыр десе, вообще түсініп отырған жоқпын дейді. Шынымен. Ал сіздерге айтайын, не үшін өзгермейміз біз? Өйткені адамды өзгертетін уағыз емес жігіттер. Адамды өзгертетін уағыз емес. Адамды өзгертетін білім. Адамды тақуалыққа жеткізетін білім. Ал бұл уағыз деген просто сол білімге қарай бір мотивация, толчок дей ма? Ей, барсайшы деп былай қарай. Әшейін итермелеу бұл уағыз деген. Мен өткен жұма, бір жылда 48 жұма бар ғой, 48 жұмада ұстазымыз минимум 48 хадис жаттады. Хадис айтты, дұрыс па? Алло. 5 хадисті иснадмен айтып бере алатындар бар ма? 48 хадис жаттадық қой бізге. Бұл уағыз түсіндік біз, е? Уағыз адамды өзгертпейді екен. Бұл просто өліп қалған нервтеріңді оятады. Ары қарай қимылдап кету керек еді ғой. Осы жерде міне, кез келгеніміз осы жерде қазір ойланып отырық. Әр қайсыңыз, мен білмеймін, әр адамда қасек бар. Өздерің істеп жүрген қателіктер бар, ешкімге білдірмей жүрген күнәлері бар. Сен тура соны ойлап отырсың қазір. Негізі қою керек еді, негізі деп. Сен осы жерде ойлап отыр, әркім өзінше ойлап отыр оны. Құдай жасырып тұр да, мынерде ашса бар ғой, мына жер бычыт болады қазір. Бірақ қазір ойлап отырсың ғой, біздегі проблема жігіттер, осы қазір ойлап отырған нәрселеріңді істесеңдер өзгерер едіңдер ғой. Жоқ, көшеге шыққаннан кейін именно соны қайталаймыз ғой біз. Именно сол нәрсені ұрамыз ғой біз. Ал қараңыз, бізге керек не өз? Намаз оқып жүрік, намазханбыз деп ойлаймыз. Өзімізді ана бейнамаздар деп сөйлейміз. Біреулерден өзіміз жоғары санаймыз. Ал қияметте таразыға ең ауыр түсетін не білесіздер ма? Көркем мінез. Алла тағала қараңызшы. Бір күні мынандай сөз айтқан болатын мен қай бір жыл. Бұл интернетте жүрді. Қарап, құлшылықтың ең абзалы бұл қарапайымдылық.
Ayşe anamız aytat. Bir jigit namazkan tansım, bir yerde kezesip qalsak, men sizin bir sözünüzge kapa boldum, ne oldu, süytip aytıpsız. Sen mağan kapa bolmayıp koy, sen Ayşe anamızga kapa bol. Kıyamette somen sölüsesin. Menin sözüm emes. Süytse, karanız, bizdegi birinci tüsünü katelik. Kolçuluk ne dese namaz oraza deyimiz o. Zeket kajılık bol. Al külüp karau kolçuluk. Жерде жатқан тасты адамдарға зиян бермеу үшін алып тастау құлшылық. Көршіңнің жағдайын сұрау құлшылық. Аурудың жағдайын сұрау құлшылық. Құлшылық деген, сен Алла үшін істеген амалдарыңның бәрі құлшылық болады. Ал қараңызшы, бір қызық айтайын енді. Біз намаз оқып жүріп, мәз боламыз ғой, қияметте таразыға ең ауыр түсетін көркем мінез. Көркем мінез деген ол бізде жоқ, өкінішке орай. Намазхандарда. Біріншісі. Және пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады. Қараш, ей Абу Зар, Абу Зарға айтады. Мен саған екі нәрсе үйретейін. Бұл неде жеңіл, ақыретте таразыға ауыр. Біреуі дейді соны. Ұзақ үндемеу дейді. Көп сөйлеме дейді. Екіншісі көркем мінез дейді. Және екі нәрсені ұмытпа. Біреуге істеген жақсылығыңды ұмыт. Біреудің істеген жамандығын ұмыт дейді. Бізде 180 градус наоборот қой. Біреуге істеген жақсылығымызды өмір ұмытпаймыз ғой бізше. Жасып қойғанбыз ғой тағы ұмыт кетем ба деп. Біреудің істеген жамандығын ешқашан ұмытпаймыз ғой біз. Біз кереме қарама қарсы жүреміз біз. Және айтады, пайғамбар салсам айтады, кейбір адамдар көркем мінезділігімен күндіз ораза ұстайтын, түнде намаз оқитындардың дәрежесін жетіп алады дейді. Бұл жігіттер Рамазандағы оразаны айтып тұрған жоқ. 5 уақыт намазды айтып тұрған жоқ. 5 уақыт намаз, ораза, Рамазан айында ораза ұстау, бұл тақуалық емес жігіттер. Бұл сенің міндетің, хоч не хоч орындайтын нәрсе. Тақуалық деген нәрсе не? Саған бұйырылмаған нәрсе орындасаң жақсы. Ол тахаджуд сияқты. Тахаджуд бізге міндет емес. Енді көтеріп көрді өзіңше тахаджудқа. Сүннет қой ол деп жата береміз ғой бізге бәрі ғой. Осыны айтады. Тахаджудқа тұратындар кімдер? Бұлар тақуалар. Ал нәпіл ораза ұстайтындар, бұлар өзінің нәпсісін өздері сындырып тастағандар. Пайғамбар сам не дейді? Сондай өзіне сындырып тастаған адамға көркем мінезіңмен солардың дәрежесіне жетіп аласың дейді. Енді Құран аятынан айтайық. Алла тағала Құранда айтады. Я айюхаллазина аману стаину бис-сабри вас-сала. Инналлаха мас-сабирин. Эй Аллаға иман келтіргендер, қараңыз, сабыр мен және намаз мен Алладан жәрдем сұраңдар. Әлбетте Алла намазхандармен бірге дейді ма? Алла сабырлылармен бірге дейді.